Айя Молдағұлова атындағы жалпы орта мектебінің математика пәнінің мұғалімі Болтаева Гүлнұр Мұсаевна. Бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы қысқаша көбейту формуласы. Соның ішіндегі екі өрнектің қосындысының және айырмасының квадраты. Сабақтың оқу мақсаты қысқаша көбейту формуларының білу және қолдану. Екі өрнектің қосындысының квадратына анықтама беріп кетейік. Екі өрнектің қосындысы деп, бірінші өрнектің квадраты қосылған екі еселеген бірінші және екінші өрнектің көбейтіндісі қосылған екінші өрнектің квадратына тең. Екі өрнектің айырмасына анықтама беретін болсақ, екі өрнектің айырмасының квадраты тең бірінші өрнектің квадраты азайтылған екі еселенген бірінші және екінші өрнектің көбейтіндісі қосылған екінші өрнектің квадратына тең. Екі бірдей көп мүшені көбейтудің нәтижесі келесідей болады. Сонымен, есімізде болсын. Егер сіз А және Б-ның қосындысының квадратын есептегіңіз келсе, бірінші өрнектің квадраты қосылған екі еселенген бірінші және екінші өрнектің көбейтіндісі қосылған екінші өрнектің квадраты түрінде жазыңыз. Бұл формуланы қолдана отырып, біз ұқсас мүшелерді біріктіруді орындамай тастап кетеміз. Мен А мен Б-ның қосындысының квадраты тең А квадрат қосу екі еселенген А мен Б-ның көбейтіндісі қосу Б квадрат екендігін білемін. Осы формуланы қолданып, x пен 1-дің қосындысының квадратын есептеп көрейік. Ол үшін x пен 1-ді А мен Б-ның орнына формулаға қоямыз. Осындай жолмен x пен 3-дің қосындысының квадратын есептей аламыз. Екі өрнек айырмасының квадратын қалай есептейміз? Ол үшін екі өрнек айырмаларының көбейтіндісі ретінде қайта жазып, жақшаны ашып көбейтеміз. Біз сондай-ақ екі өрнектің қосындысының квадратының формуласын қолдана аламыз. Екі жағдайда да нәтиже бірдей. Боялған шаршының ауданын есептейік. Біріншіден, біз қабырғалары B және A болатын тік 4 бұрыш қиып аламыз. Содан кейін қабырғасы B болатын квадратты қосу керек. Енді тағы да қабырғалары B және A болатын тік 4 бұрыш қиып аламыз. Сонымен, біз боялған шаршы шығардық. Оның ауданы A квадрат алу екі еселенген A-ның B-ға көбейтіндісі қосу B квадратқа тең. Бүгінгі өткен тақырыбымызды толық меңгеру үшін бірнеше есептерді мысал ретінде шығарып көрейік. Бірінші есебіміз қысқаша көбейту формуларының қосындысының квадратына берілген есеп. Оның формуласын жазып қояйық. А, Б, қосу, Б квадрат. Азайтылсын да формуласын жазып қояйық. A азайтылған B-ның квадраты. A квадрат азайту 2. A, B қосу B-ның квадраты. Бірінші есебіміз екі өрнектің қосындысының квадратына берілген есеп. Яғни біз бірінші формуламен сәйкестендіріп есепті шығарамыз. X, 2x деп отырғанымыз бұл жерде бірінші өрнегіміз A-мыз. Ал 3x деп отырғанымыз бұл жерде B. Яғни орнына қойып есепті шығарамыз. 2x квадраты, яғни A-ның квадраты, қосылған 2 еселенген A және B. A деп отырғанымыз 2x,
Бадим отырғанымыз 3 күн керек. Енді X көбейтілген 3 күн керек. Қосылған B-ның квадраты. Бадим отырғанымыз 3 күн керек. 3 күн керектің квадраты. Енді осы өрнекті шығарамыз. 2-нің квадраты 4. X квадрат. Нәтиже 3 санды бірінші көбейтіп аламыз. 2 мен 2-ні көбейтсек 4, 10 мен 3-ті көбейтсек 12. X, Y. Қосылған 3 санымыздың квадраты 9. Y квадраты. Бірінші есебіміздің жауабы осындай болып шығады. Енді екінші есебіміз. Екінші есебімізде 2 өрнектің азайтындысының квадратына берген есеп. Яғни нәтижелер екінші формуланың сәйкестендіріп есепті шығарамыз. 5x деп отырғанымыз нәтижелі A. A-ның квадратын жазамыз. 5x-тің квадраты. Азайтылған 2 еселенген A және B. 2 еселенген 5x көбейтілген 2y деп жазамыз. Ары қарай қосылған b квадрат. B квадрат деп отырғанымыз 2y. 2y-тің квадраты. Осы өрнекті енді шығарамыз. 5x-тің квадратынан 25x квадрат шығады. Азайту. 2 мен 5-ті көбейтсек 10, 10 2-ге көбейтсек 20. X, Y деген сан шығады. Ары қарай 2-нің квадраты 4, Y квадрат деген сан шығады. Үстіп шығарып береміз. Енді үшінші есепте 2 өрнектің қосындысына да және айырмасына да есептер берілген. Орнына қойып есепті ұқшамдап шығарамыз. M квадрат қосындысының формуласына саламыз. M квадрат қосылған. Мен бірден қосып, көбейтіп жазып кете берейін. 2 көбейтілген M көбейтілген 4-тен 8 M шығады. Қосылған 4-тің квадратынан 16 шығады. Ары қарай жақшаның сыртында минус таңбасы тұр. Сол себептен минус қойып қойып. Немесе бірден жақшаны қоймай ақ таңбаларын өзгеріп кете берсек те болады. Яғни m-ымыз плюс таңба болатын болса, минус таңба деп минус m квадрат деп қоямыз. Мына жерде минус таңба екінші мүшеміз минус болғандықтан кейін оны бірден плюс таңбаға ауыстырып жібереміз. Сонда 2 еселенген m еселенген 3-тен плюс 6 m шығады. Енді соңғы мүшеміз b квадрат. Бұяқта плюс болғандықтан кейін мына минустың есебінен бұл да минус болып кетеді да минус 9 деген сан шығады екен. Енді бұл жерде ұқсас мүшелерді біріктіреміз. N квадрат пен M квадрат бірігеді. 8 N мен 6 N бірігеді. 16 мен 2 мен 2 деп сызып қоямыз өзімізге анық болу үшін. Және бос мүшелер 16 мен 9 бірге дегенді білеміз. N квадрат плюс таңбалы. Нәтижедегі N квадратымыз минус таңбалы болғандықтан кейін екеуі жойылып кетеді. 8N мен 6N-ді қосатын болсақ 14N шығады. 14N. Ары қарай 16-дан 9-ды алатын болсақ 7 деген сан шығады екен. Сонда есебіміздің жауабы осындай болып келеді. Сен бұл өрнекті қалай тез есептедің? Мен А мен Б-ның қосындысының квадраты тең А квадрат қосу екі еселенген А мен Б-ның көбейтіндісі қосу Б квадрат формуласының көмегімен есептедім. 24, 20 мен 4-тің қосындысы екендігі белгілі. Формуланы қолданып, осылай тез есептедім. Осы формуланы қолданып, 17-нің квадратын есептеп көрейік.
Оқушылар, енді дәптерлеріңді ашып, сәйкестендіру тапсырмасын орындаймыз. Бұл жерде екі өрнектің азайтындысының квадратына берілген тапсырмалар. Тапсырманы орындаңдар. Тапсырманы орындап болсаңдар, тақтадағы дұрыс жауаптармен өздеріңді өзің тексеріңдер. Бұл сәйкестендіру тапсырмасы екі өрнектің қосындысының квадратына берілген тапсырма. Тапсырманы дәптерге орындаймыз. Тапсырманы орындап болсаңдар, дұрыс жауаптармен тексеріңдер. Бүгінгі өткен тақырыпты толық мақсатына жеттік деп ойлаймын. Бүгінгі үйге тапсырмамыз оқулықтың 135-ші бетіндегі номері 521-ші есепті шығарасыңдар. Есепті шығарған кезде формулаларды пайдаланып, өрнектерді ықшамдайсыңдар. Назарларыңызға рахмет. Сау саламат болыңыздар.